сіздер Жұбатова Фариза Идаятқызы, хирургия және акушерия гинекология ЦМК-сында акушерия және гинекология пәнінің оқытушысы. Бүгін сіздерге мен клиникалық тәжірибеде босанудың үшінші кезеңін белсенді жүргізу дағдысын көрсетемін. Ол үшін бізге қысқыш, этил спирті, 10 единица 2 миллилитр акситоцин, шприц және де мақталы шариктер керек саласыздарға. Алдымен 1 минуттың ішінде 10 единица 2 миллилитр акситоцинді әйелдің жамбас бұлшықетіне саламыз, енгіземіз. Содан кейін қысқышты алып, аралыққа жақын кіндікті қысамыз. Қысқыш пен кіндік болып тұрған жерге бір қолымызды, екінші қолымызды қасағаға тіреміз. Яғни ол жатырдың кіндік бауының ұзаруы кезінде жатырдың айналып кетуін алдын алады. Одан кейін енді жатырдың жиырылуын күтеміз. Әдетте ол 2-3 минутты алады. Жатырдың жиырылуы кезінде кіндік бау ұзарады және сол кезде кіндік бауды өзімізге қарай тартамыз. Жатырға қысым береміз, жатырға қарай тартамыз қолымызды, екінші қысым. Сөйтіп кіндік баудың ұзаруына байланысты тартып отырамыз, жатырға қарай жатырды ұстап тұрамыз. Кіндік бау ұзарған сайын қысқышты салып отырамыз. Міне, осылай тартып отырып, плацентаның толуына дейін күтеміз, тарта береміз, плацентаның толуын күтеміз. Міне, осы кезде толық туылғанша тартқаннан кейін пациентаны екі қолымызбен ұстап, бұрамыз, бұрып отырып пациентаны тудырып аламыз. Пациента туғаннан кейін оны қойып, дереу жатырдың массажын жасаймыз. Яғни жатырдың массажын жасау себебіміз ұрықтың пациентаның бөліктерінің қалып қоймайтынын қатысты қамтамасыз етеміз. Содан кейін пациентаның бүкілдігін тексеруге көшеміз. Ол үшін пациентаны төрт бұрышты ыдысқа салып кіндік бауынан ұстап барлық шеттерін тегістеп аралық ашып текстеп қараймыз. Бүтіндігіне, пациентаның ешқандай жыртылмағандығына мән береміз. Және де аналық бетіне аударамыз. Аналық бетін аударып, оның барлық беттерін ашық текстеп қолдарымызбен, саусақтарымызбен қоямыз. Ол біздің деген, яғни бүтіндігін тексеру мақсатымыз жатырда ешқандай пациентаның бөліктері қалып қоймағандығын көреміз. Одан кейін пациентаның бетінен, аналық бетінен тартып көреміз. Пациентаның ұрықтық бетін қараймыз. Сонымен қатар сулы және бүршікті беттерін қараймыз. Ол әдетте жаңағы текст болса жеңіш және тығыз болып келеді, жұмсақ болып келеді. Одан кейін барлық жаңағы тамырларын қараймыз. Әдетте тамырлары бүтіндігі болатын болса, ол шеттерін бәрін қарап отырамыз. Егер де ол деген тамырлары тегіс болмаса, бүтін болмаса, ол жаңағы жатырда тамырдың ұрықтың бөліктері, яғни пациентаның қалдықтарының қалып болу себебін анықтайды. Міне осыны көрсетеді. Барлығын тексеріп болғаннан кейін, бүтіндігін, тегістігін пациентаның екі беті қарап болғаннан кейін, біз ары қарай жаңағы барлық жиналған қанды, яғни оны колбаға құйып, қан кетудің көлемін есептейміз. Және жүкті әйелдерде қан кету қалыпты босанумен аяқталған жүкті әйелдерде ол дене салмағының 15% құрайды. Ал экстрагенитальды ауруы бар әйелдерде, жүкті әйелдерде ол дене салмағының 3% құрайды. Содан кейін барлық әйелдің жалпы жағдайын бағалаймыз, дене температурасын, артериалдық қан қысымын өлшейміз. Барлық осы алынған мәліметтерді босану тарихына жазамыз. Тыңдағандарыңызға рахмет.